Есірткі сатты деген күдікпен Зеренді ауданындағы шаруа қожалығының иесі қамауға алынды. Тергеушілердің айтуынша, өткен жылдың 99 айында ер адам шартты сатып алушыға 20 граммға жуық марихуана сатқан. Бір ай көлемінде тәртіп сақшылары дәлел дәйекті болу үшін тиісті жедел шаралар жүргізді. Есірткі заттарын жеткізу жолдарын анықтап, сыбайластарын анықтады. Ұсталған адамның әйелі 3 баласы бар, олардың екеуі кәмелет жасына толмаған. Енді күдікті 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. 7 января текущего года. 7 қаңтарда есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жүргізген жедел алдын алу шаралар кезінде облысымыздағы аудандардың бірінің тұрғыны қамауға алынған болатын. Ол ұзақ уақыт бойы заңсыз түрде марихуана сатумен айналысқан. Күдіктінің тұрғылықты жерінде жүргізілген іздеу шаралар кезінде марихуана және одан басқа да бірқатар айғақ заттар табылып тәркіленген болатын. Қазіргі таңда күдікті уақытша қамау изоляторында. Алдын ала тергеу жұмыстары Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297-ші бабы бойынша жүргізілуде. Сонымен қатар, облыс аумағына есірткі құралдарын жеткізу каналдары анықталуда.